Достар, сіздермен мен, Ерасыл KZ. Және де мен осы уақытқа дейін Майнкрафт ойынын түсіріп жүрмін. Осы Майнкрафтты көре беріңіздер. Алда бәрі дами береді. Және де біздің тақырыбымыз 5 факт. Және де кеттік. Бірінші факт: менің тегім Талғат. Екінші факт: менің атым Ерасыл. Үшінші факт: менің жасым 8-де, бірақ жақында 9-ға толамын. Төртінші факт: мен үшінші сыныпта оқимын. Бесінші факт: менің мектебімнің аты. Ой, сәлден болды. Және де, достар, мен бес фактты түсіріп болдым. Және де лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар және каналыма.